Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Әлемде 500 000 адам жүрек трансплантациясына мұқтаж. Ал елімізде жыл сайын 300-ге жуық науқас жүрек ауыстыруға кезегін күтеді. Донор дәл уақытында табылмаса, 30-40 адам көз жұмады. Қайтыс болған адамның өсиетін немесе туыстарының келісімін алу үлкен моральдық этикалық мәселе дейді дәрігерлер. Донор тапшылығы қазақстандық кардиохирургияның бағыты және өзге де өзекті тақырыптар онлайн емхана бағдарламасында талқыланды. Болашақ бағдарламасының түлегі Сызғанов атындағы ұлттық ғылыми хирургия орталығының кардиохирургы Бауыржан Рақышев жүрек қан тамыр ауруларының себеп салдарында түсіндірді. 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы Бауыржан Рақышев жүрекке бұрын-соңды жасалмаған мини-инвазивті оталарды енгізді. Жаста болса, жүрекке ашық күрделі отаны жасауға жүрексінбейді. Қазақстандық кардиохирургияның қарыштап дамуы мемлекеттік бағдарламалардың нәтижесі дейді ол. Орта Азия бойынша жүрекке ашық және жасанды жүрек орнату отасында Қазақстан алғаш боп қолға алды. Заманауи технологиямен қаруланған дәрігердің қауқары мықты, тек донор тапшы. Жүрек жетіспеушілігі диагнозы қойылған науқастар күндері санаулы, сарғайып донордың күткендерге жасанды жүрек орнатылады, бірақ оның да қызметі тым қысқа. Көп жағдайда кісілер донорлық жағдайға келісім бермейді. Осының себебінен донор жүректі қажет ететін кісілер реципиент деп айтады, медицина тілінде. Осы жүректі алуды қажет ететін реципиенттер, ондай кісілер, яғни күту парағында тұрған кісілерге жүрек талмай жатады. Сондықтан көптеген кісілер осы жүректі күте алмай, соған жете алмай, өкінішке қарай қайтыс болып келіп жатады. Немесе жаңағы мүгедектік қиын жағдайға ұшырап жатады. Сондықтан мүмкіндігінше осыған еліміз, халқымыз түсіністікпен қараса екен деген бізде бір жүрек қан тамыр аурулары әлемдегі өлім жітімнің негізгі себебі болып отыр және бұл дерт жасарып барады. Жүрек ырғағының бұзылуы, инфаркт және туа бітті жүрек жетіспеушілігі жиі кездеседі. Оның туындауына созылмалы жанама аурулардан бастап өмір сүру салты, тамақтану, экологияның да әсері бар. Әлемдегі пандемияға байланысты президенттік халықаралық болашақ бағдарламасының стипендианттары әлеуметтік желіде кеңес беру желісін ашты. Ал жақын шетелден білім алған түлектер науқастарға онлайн диагностика жүргізіп тәжірибелерімен бөлісті. Болашақ бағдарламасы, болашақ халықаралық бағдарлама орталығының негізгі бастамасы және осы болашақ қауымдастығының бастамасы, сол арқылы сол кісілер осы дәрігерлерді ұйыстырып болашақ бағдарламасын бітірген осындай белгілі бір деңгейдегі жұмысты атқарып жатыр. Бұл яғни телефон арқылы болсын немесе видео байланыс арқылы болсын белгілі бір график бойынша осы кеңестер беру. Әрине енді әртүрлі мамандар бар, ол тек қана бұл жерде сұрақ тек қана осы қазіргі болып жатқан коронавирус індеті ғана емес, басқаша жалпы басқа жүйелік аурулардың да басқа мүшелердің ағзалардың аурулары болған сұрақтар кездесіп жатады. Біз енді осы дәрігерлік салада болғаннан кейін мүмкіндігінше осы сұрақтарға жауап беріп жатамыз. Ағзадағы басқа мүшелер секілді жүректің сыңары жоқ, сондықтан оны сақтай білудің маңызы зор. Айнагүл Қалбаева, Дамир Жарылғасын, Атырау телеарнасы.